Баршаға сәлем. Бүгін осындай қатпарлы самса жасайтын боламыз. Ол үшін ыдысқа 1 стакан су, 1 ас қасық тұз саламыз, жақсылап араластырамыз. Ұн салып қамыр илейміз. Осылай қамыр илеп аламыз. Оны пленкаға салып, осылай жарты сағатқа қалдырамыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін картошка, пияз и 500 грамм где-то фарш. Үшеуін жақсылап араластырамыз. Керегінше тоз, бұрыш саламыз. Қамырымызды алып, осылай бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Видеода көрсетілгендей қамырымызды жұқалап жайып шығамыз. Осылай жұқалап жайып алдық. Ерітілген майымызды жағып шығамыз. Осылай орап аламыз. Сосын оны бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Осылай холодильникке 20 минутқа қалдырамыз. Арасындағы майлар қату үшін 20 минуттан кейін алып, осылай жайып шығамыз. Ішіне фаршын салып, осылай самсамызды түйіп шығамыз. Жұмыртқаның сарысын жағамыз. Самсаларымыз дайын болды. Осымен өте жұмсақ болып шықты.